Сонымен Мейрамгүл, ана мен бала бағдарламасында қандай тағамның түрін көрсетеміз? Біз бүгін қазақтың ұлттық тағамы, ені оны үйде отырған аналардың барлығы, жалпы ауылдағы аналарымыз біледі ғой деп ойлайым, ол жент деп аталады. Ой, менің жақсы көретін. Сіздің жақсы көретін тағамы? Өте жақсы көрем. Мен бұрын соңда істеп жүрмеген едім негізі. Менің папамның үлкен жеті апасы бар. Сол кісілер мені эфирден көріп, жақсы көріп, үйге келгенде үнемі таралып келетін болды. Келген сайын таралып келеді. Сосын бір күні маған айтады, осы тарының талқанынан жақсылап жент жасауға болады деп, жеңгелерім жент жасап, содан бері біз міні жентке құмармыз. Ал жақсы, олай болса қалай дайындалатынын көрсетейік, көрермендерге. Ол үшін не керек? Бірінші, тарының талқаны. Негізі бидайдың да талқанынан жасауға болады, бірақ бидайдың талқаны кішкене қоңырлау болады. Оның мысалы мына жерде тұр, мені көрсеңіздер болады. Одан кейін құмшекер керек, көп салмайсыздар, өздеріңіздің қажеттіліктеріңізге байланысты. Сұйық, мүмкіндігінше сұйытылған болу керек, бал керек. Одан кейін май керек, кәдімгі сары май, бұл да негізі сұйытылған болу керек. Сосын өз қалауларыңыз бойынша мейіз салуға болады, салмауға да болады. Кейбір кісілер мейіздің орнына мысалы кәдімгі печенье салып жатады. Бұл қай жақтың тәсілімен жасаймыз? Қызылорда шама? Сіз жақта басқаша ғой деймін өткен. Иә, біздің жақта басқаша. Бұл Қызылорда Шел ауданының тәсілі. Ал жақсы. Арайлым, көмектесесің бе? Иә. Ал бастайық. Бірінші біз салып аламыз талқанды. Көп жасамай ақ қояйық, иә? Әрине. Бұған қажетінше құмшекер саламыз. Құмшекер дейді, қант дейді, енді әр жақта әртүрлі. Көп салмай ақ қояйық, өйткені аз алып жатырмыз. Кішкене мейіз қосамыз. Біздің Арайлым мейіз жақсы көреді, иә, Арайлым. Сонымен бәрін араластырамыз. Негізінен бұл жерде бұл талқанның басын біріктіретін нәрсе ол бал. Сондықтан бал көбінде сұйық күйінде болу керек, және жылтылған түрде болса өте жақсы бас бірігеді деп ойлаймын. Сондықтан балды салайық. Ой, дәмді тәтті болатын ақ жөні бар екен бұл. Жалпы үйде тамақты өзің істейсің ба, Мейрамгүл? Әлде көмекшің, көмектесің бар? Шын айтайын, мен өзім асханаға жақын адам емеспін. Сол себепті мен былай ойлаймын негізі жалпы. Егер әр адамның қолынан бір нәрсе өте жақсы келеді. Әр адам әр нәрсені жақсы істей алады. Мысалы, тамақты да өте жақсы сүйіп істейтін кісілер болады. Неге сондай кісілерге істетпеске? Әр адам өз ісін білу керек дейсің ғой. Ал онда сенің қолыңда не жақсы келеді? Өз ісінің маманы болу керек сияқты. Не жақсы көресің? Мен қандай істі жасағанда рахаттанасың былайша айтқанда? Хобби дегенді айтып тұрсыз ғой сіз. Хобби ма, жалпы не нәрсе қолыңнан келеді? Қазір мен ол ұйымдастыру қызметі болмаса тележүргізушілік деп айтсам елдің бәрі мені жек көріп кетуі мүмкін. Яғни ол әйел ананы күнделікті тұрмыс-тіршілігіне қатысы жоқ нәрселер, иә. Бірақ ол рас, өйткені мен ұйымдастырушылықпен де көп айналсам және нәтижесі жаман емес қой деп ойлаймын. Жарайды, жақсы. Сонымен міне осылай араластырдық. Содан кейін құрт сияқты жаямыз бұны. Сонымен жент дайын дейсіз. Жент дайын сонымен. Енді құрт жаймаған қазақ жоқ, қазақтың келіншегі жоқ қой деп ойлаймын. Нәтижесінде дайын күйінде міне мынадай болады. Біз бұны үйден арнайы жасап алып келгенбіз. Бұл бидайдың талқанынан жасалған жент. Өте түрі де өзі де ерекше. Дәмдекені түрінен ақ көрініп тұр. Олай болса, мен ауыз тиейін, иә? Ауыз тиіп көріңіз. Ұнамай жатса, ол жағын айтасыз. Неге ұнамайды? Маған негізі жент ұнайды. Мен сондай ақ өзім ғана емес, осы студияға жиналған балалар, менің эксперттерім негізі. Келе қойыңдар, құлыншақтар. Мынандай әдемі жент кім жегісі келеді? Келе қой. Ал. Құдай жүрек, бәрі келіп алып жатыр. Ас болсын, дәмін көріңдерді айтыңдар, ұнады ма сендерге? Жен. Папа ұнады. Ұнады ма? Ал, Мейрамгүл, мінекей балаларды ештеңемен алдай алмайсың. Балалардың көңілінен шығып жатыр. Барлық балалардың көңілінен шықты, ұнап жатыр. Бағдарламамызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет.